Ресей Федерациясының орталық банкі Сбербанктың 7,6% акциясын сатуға шығарды. Бұл көрсеткіш әлі де өсуі мүмкін. Құнды қағаздар қазіргі нарық бағасымен сатылымға енгізіліп, оның әр акциясы 91 рубльмен кем болмауы тиіс. Шамамен 5 миллиард долларды құрайтын құнды қағаздарды TPH Capital америкалық инвесторы сатып алуға ниет білдіріп отыр. Алайда Еуропаның ең ірі 3-ші банкі болып есептелетін қаржы мекемесі акция құнын тек қыркүйектің 19-ші күні жарияламақ.